Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз массив. Массивтегі элемент іздеу, орнын ауыстыру және сұрыптау. Бір өлшемді массив. Терминалдан егер жасайтын болсақ, онда мынау секілді жазамыз. Мысалы, массивке есім береміз. А массиві 10, сөйтіп сандарды жазамыз да, Enter'ді басамыз. Сосын енгізген сандарымызды көру үшін, массивімізді көру үшін, яғни массивтің есімін жазамын. А массиві Enter'ді басамын, сөйтіп нәтижеде мынандай нәрсе шығады экранда. Екінші жолы ол файлға жазамын. Файлға жазғанда, мысалы, қолданушыдан массивтің ұзындығын сұрап аламын. N деп сақтаймын оны. Сосын массивімді жариялаймын. Ұзындығын беремін. Сосын қолданушыдан индекстермен арқылы, мына I-нші, 0-ші индексінен бастап N-ші индекске дейін массивке жеке-жеке сандарды енгізуді сұраймын қолданушыдан. Сосын нәтижесін print па деп көре саламын. Осыларды жүргізіп көрейік қазір. Оның үшін бағана айтқанымдай Python'da ашамын. Idle дегенді. Терминал дегеніміз мынау болып табылады. Shell дейді. Осы жерге массив жариялайтын болсақ, міне A болу шарт емес, кез келген есімді жазсақ болады. Бірақ алғашқыда бірінші әрібі сан болмау керек. Есім беретін кезде өзінің қағидалары бар. Есімді массивке болсын, кез келген айнымалыға есім беретін болсақ, бірінші әрібі сан болмау керек және символ болмау керек. Сондай бір қағидалар бар. Жарайды. Массивтің элементтерін жазайын. Бұлай жазсам да болады. Сосын массивімді көру үшін массивінің есімін жазамын да, Enter'ді басып көремін. 1, 2 істеп тұр. Екінші түрі дегенім, мына файлды ашамын, жаңа файл. Осы жерге жазамын. Мен енді қайтадан жазып отырмайын, мына жерден ала салайын. Негізінде мынандай бір қатарға жазуға болмайды, бірақ бұл жерде қазір өзі жөндеп қояды. Сақтауды сұрайды біріншіде. Тест. N-ді сұрап жатыр. 2 ұзындығы, яғни N дегеніміз. 4 пен 5 десем, 4 пен 5 енгізілді. Сөйтіп жаңағы мынау 18 ғой. Сіз ойлап қалмаңыздар, бір қатарда жазылып тұр деп. Негізінде дұрыстап жазылып тұр. Ашып қарап көремін қазір. 18 дегенді. 18 дегенді ашып көремін. Ашып қарап көремін қазір. 18. Міне қарап отырсаңыздар, бәрін дұрыстап жазып қойды өзі. Жарайды, ары қарата жалғастырайық. Екі өлшемді массив. Екі өлшемді массив дәл жаңағыдай терминалдан жазатын болса осылайынша жаза саламыз. Айырмашылығы тек мына жерде әр қатарға жеке-жеке жазамыз. Бірінші қатарының бірінші бағаны, бірінші қатарының екінші бағаны. Сосын екінші қатарды мынандай фигурный скобкамен, фигурный емес, 4 бұрыш скобкамен бөліп тағы жазамыз. Екінші қатардың бірінші элементі, екінші қатардың екінші элементі. Осылай жазып, Enter'ді басамыз. Сосын массивтің есімін жазып, Enter'ді бассақ, бізге нәтижесін осылайынша шығарып береді. Мына жерде көріп отырғаныңыздай. Екінші жолы бағанағыдай жаңа файл ашамыз да, сол жерде жазамыз. Екі өлшемді массивте бірінші дайындап аламыз. Бір өлшемді массивте де дайындаған едік қой, B0 көбейту N деп, яғни ұзындығы және 0-ші элементінен бастап ұзындығына дейін бәрін дайындап алған едік. Дәл сол секілді екі өлшемді массивте де дайындап аламыз. 0-ден бастап бірінші қатарлар, бағандарды бәрін дайындап аламыз.
Сосын қолданушыдан қатарлардан бағандар, I дегеніміз қатарлар, J дегеніміз бұл жерде бағандар. Біртіндеп әр қатардағы бағандарына сандардың элементтерін қолданушыдан сан енгізуді сұрап отырамыз. Сосын экранға шығарған кезде осылай шығады. Бұны да тексеріп көрейік. Мына жерге жаза салайын. Терминалдан деген мына жер шарт емес, А бола беру бәрі. Екі өлшемді массив жазатын болсақ, 1, 2. Бірінші қатары бітті. Екінші қатардағы сандар. Енді саны шығарам. Істеп тұр. Мына жерге енді файлдың ішіне жаза салайын. Бәрін қайтадан жазып отпай, көше салайын. Ойлап қалмаңыздар, бәрі бір қатарға жазылып қалды деп. Негізінде ол жөндеп қояды өзі. Мен қазір жүргізіп көрейін, істеп тұрған ба, соны көру үшін. Бірінші n-ді сұрап жатыр менен. Енді 2 десем, 2-2 матрица болады. 2 деп жазсам. Енді сандарын енгізем. 2-2 болса, демек 4 сан енгізем керек. 1, 2, 3, 4 сан енгізем. Сөйтіп матрицаның ішіндегі, яғни екі өлшемді массивінің ішіндегі нәрселерді шығарып берді экранға. Енді мынау қалай ол бір қатарда жазылып істеп тұр дейді. Негізінде ол өйтіп тұрған жоқ. Қазір өшіремін. Сөйтіп қайтадан ашып көрсем, жөндеп жазылып тұрған болады. 18 еді. 18-ді ашыштым. Жөндеп жазылып тұр негізінде. Жалғастырайық ары қарата. Кездейсоқ сандар. Енді әр кезде сандарды былай энтермен басып, қолмен жазып отқан ыңғайсыз. Соның үшін кездейсоқ сандармен толтыра салған мақұлырақ. Кездейсоқ сандарды қолдану үшін біз библиотекасын шақырамыз. Random деген библиотеканың ішінен rand-int деген шақырамыз. Сосын бағанағы секілді бір өлшемді массивімізді элементтерін кездейсоқ сандармен толтырамыз. Мына жерге кездейсоқ сандардың басталушы саны 1, аяқталушы саны 10. 1-ден 10-ға дейінгі аралықтағы сандарды, 1-ден 10-ға дейінгі сандарды енгізіп жатады, кездейсоқ сандарды. Сосын экранға шығарамыз. Екі өлшемді массивте бағанағы секілді тек қана инпуттың орнына мына жерге rand-int кездейсоқ сандармен толтырып жатырмын 1-ден 10-ға дейін. Осыларды жүргізіп көрейік. Бәрін қолдан теріп отырғанша көшіріп салайын. Жаңа файл ашайын. Міне осы жерге бір қатарға жазылып қалды деп ойлап отырмаңыз, өзі жөндеп қояды. Алғашқыда сақтауды сұрайды менен. Бағанағы тест 18 болған болса, келесі тест 19 деп сақтайын. Мына жерде қазір істеп тұр негізі. Міне бірінші n сұрап тұр. 2 десем 2-2. 2 десем бір өлшемді массив. Міне 2 санмен кездейсоқ сандармен толтыра салып 5 мен 7 шыққан екен. Енді 2 өлшемді массивті көрейік. Көшіре салайын. Алардың орнына мынаны қойайын. Жүргіземін. Міне алғашқыда ұзындығын сұрап тұр. Менің массивтің, мысалы 4 десем, 4-ке 4 болды массивім. Міне оның ішінде қарап отырған болсаңыздар, 10-ға дейінгі сандардың бәрі бар міне. 10-ның өзі де жүр. Екі кездейсоқ сандармен толтырды. 4-ке 4. Енді жаңағыдай мынау қалай бір қатарға жазылып тұрды деген күмән тудырмау үшін мынаны өшіремін де қайтадан ашып қарасам, ол жөндеп жазылып тұрған болады. 19 беді, 19. Жөндеп жазылып тұр. Ары қарата жалғастырайық. Элементтерді іздеу, элементті іздеу.
Мысалы, мынандай мысал берілген оқулықта массивте 3-ке және 2-ге қалдықсыз бөлінетін сандар бар болса, оның тұрған орнын индекстерін шығарыңыз. Кездейсоқ сандармен толтырамыз бірінші бағанағыдай қылып. Сосын қалдықсыз бөліну дегені қалай? Сонда 3-ке және 2-ге қалдықсыз бөліну керек. Яғни 3-ке қалдықсыз бөліну деген мынандай процентпен көрсетіледі, процент белгісімен тең 0 және n дегеніміз және дәл сол сан 2-ге де қалдықсыз бөлінсе, онда соның индексін шығар. Екі өлшемді массивте ол жерде де 1-ден 100-ге дейін кездейсоқ сандармен толтырып жатырмыз. Ол жерде дәл сол. Тек қана айырмашылығы мына жерде бағандар және қатарлар саны деп 2-ге бөліп қойыппыз. Жеке-жеке. Осыны жүргізіп көрейік. Сақтауды сұрайды. Алғашқыда мені тест 20 деймін. Мына жерде қазір бір өлшемді массивтің ұзындығын сұрап жатыр. 10 дей салайын. Индекс 4. Төртінші индекстегі сан 3-ге және 2-ге қалдықсыз бөлінеді екен. Төртінші индекс дегеніміз 0-ден бастап санағанда. 0-ші элемент 1, 2, 3, 4. Мына бір сан 3-ке және 2-ге қалдықсыз бөлінеді. Сосын 5-ші элемент одан кейінгісі ғой. Мынау да 3 мен 2-ге қалдықсыз бөлінеді екен. 3-ге қалдықсыз бөліне ме бұл? Иә. 2-ге де қалдықсыз бөлінеді мынау. Кейін 6-ші элемент дейді. Келесі мынау. 6 деген санымыз 3-ге де 2-ге де қалдықсыз бөлінеді. Дұрыс шығарып. Қалғандары қалдықсыз бөлінбейді. Істеп тұр яғни. Келесі екі өлшемді массивті қарайық. Екі өлшемді массивті қарайық. Осыны жүргіземін. Алғашқыда менен ұзындығын сұрайды. Екі өлшемді массивте мысалы 2 десем 2-2 матрицаны жазылады. 2 дейін 2-2 матрица міне. 0-0 деген сан 2-ге және 3-ге қалдықсыз бөлінеді. 0-0 деген орында тұрған сан, яғни 0-0 дегеніміз не? 0-ші қатар 0-ші баған, яғни ол мына сан болады. Ең бірінші санымыз 0-ші қатар 0-ші баған болады. Осы санымыз 2-ге және 3-ге қалдықсыз бөлінеді екен. Солай ма? Иә, дұрыс шығып тұр. Қалғандардың бәрі қалдықпен бөлінеді екен. Яғни істеп тұр. Арғарыда жалғастырайық. Элементтердің орнын ауыстыру. Орнын ауыстырудың ең көп қолданатын жолы әдісі, ол мынау, бірінші әдіс болып табылады. Бұл жерде уақытынша айнымалы жариялаймыз. Т деген мысалы. Т-ға А-ны тастаймыз, А нөлевойды. Сосын А нөлевойға А бірінші элемент тастаймыз да, сөйтіп А1-дің орнына Т-ны тастаймыз. Сонда екеуінің орны ауысқан болады. Екінші әдісі ол питонға тиісті. Питонда бар осындай әдіс. Яғни мына орындарын тек былай жаза салсақ, орындарын ауыстырып қояды. Мысалы, алғашқыда 10 мен 25 болған болса, массивімізде былай жазғаннан кейін орындары ауысып қалған болады. Екі өлшемді массивте де дәл сол сияқты жазылады. Сұрыптау. Питонда сұрыптау дегеніміз sort дайын кіріктірілген функциямыз бар. Мысалы, мынандай массивіміз болса, бір өлшемді массивте 2, 0, 3, 1. Сөйтіп, A.sort деп жазсам, кейін A-ны шығарсам, мынандай болып қалған болады. 0, 1, 2, 3 деп. Екінші жолы sorted деген де бар. Sorted'та оның ішіндегі мәлімет ауыспайды, тек басқа жерге сақтап тұру үшін. Мысалы, A-ның ішіндегі мәліметті орны ауыспайды. Соны сорттап бір екінші массивке сақтаймыз.
Сосын сортталған массивті аның өзіне үстіне жаза саламыз. Сонда ауысады үстіндегі нәрселер. Үшінші жолы ол көпіршікті сұрыптау. Көпіршікті сұрыптауда әрбір элементін жеке-жеке қарастырамыз. Цикл ашамыз. Екі цикл, яғни қатарлар саны, бағандар саны деп әрқайсысын ашып, сөйтіп біртіндеп әрқайсысын тексеріп отырамыз. If шартымен тексеріп отырамыз. Мына элемент екінші элементті үлкен бе? Үлкен болса екеуінің орнын ауыстыр деп. Әрқайсысын осылай ауыстырып отырамыз. Сонда біткесін экранға шығарып аламыз. Ол да дәл сол мынау сияқты, мыналар сияқты болып экранға мынандай ауысқан болып тұрады. Жүргізіп көрейік. Терминалда жүргізетін нәрселер екен мынау. Терминалдан жазылған. Жарайды. Терминалға көшіруге бола ма екен? Өйтіп жазылмайды ғой. Жазыла ма? Жазылмайды. Жарайды. А тең деп қолдан жаза салайыншы. 2, 0, 1 деп қойын. Кейін A точка сорт деймін да, аны шығарсам, маған ішіндегі элементтер сортталып тұрған болады. Сұрыпталып тұрған болады, яғни. Екінші түрі мынау. B деймін дағы. Бұның ішіне бір сандар жаза салайын. 5, 0, 3 деп. Мысалы. Сөйтіп. A тең. B sorted. B точка емескен. Sorted B. Sorted деп жіберттім. Қате R әрібі қалып кеткен. Sorted. B деймін. Енді бұның өзін көрейін. Бұның өзі сортталмаған бағана айтқанымдай. Ол уақытынша сорттады да, сөйтіп аның ішін сақтап қойды. Енді аның ішін қарап көрейін. Аның іші сортталып тұр. Сосын бұның өзіне қайтадан тастау үшін бұлай жаза саламын. Енді бұның іші қарасақ сортталып тұрған болады. Жарайды. Ары қарай жалғастырайық. Мына жолын файлға жазу керек болады. Көпіршікті сұрыптау деген. Мына жерге жаза салайын. Жүргіземін. Міне, сорттап тұр. Мына жерде енді жабайындағы қайтадан ашайын. Айтайын дегенім, терминалда жасаған нәрсені программаның ішінде, файлдың ішінде жазуға болмай ма деген сұрақтар туылуы мүмкін ғой сіздерде. Болады, әрине. Мынаның орнына, мына көпіршікті сұрыптаудың орнына мен бағананы жазып қойын. Sort деген қолданып қойын. Алғашқыда мынандай еді.
мынандай нәрсе де бар. Жұлдызша деген жарайды кейін көреміз. Сотталғаннан кейін сотталған деп жіберейін. Міне, алғашқыдағы жағдайы, кейін сотталғандан кейінгі жағдайы. Міне, алғашқыда мынандай сан болған екен. 2, 0, 3, 1 деген. Кейін сотталғаннан кейін 0, 1, 2, 3. Мынандай нәрсе де бар, осында айтып кетейін. Үтірлерсіз мынандай. Фигурный скобкасыз, квадрат скобкасыз шығаруға бола ма? Болады. Оның үшін былай жазамыз. Жұлдызша А деп жазамыз. Міне, жұлдызша А деп жазамыз. Жүргіземіз. Міне, қарасаңыздар. Міне, квадрат скобкасыз шығып тұр бәрі. Үтірлерсіз кәдімгідей шығып тұр. Ары қарата жалғастырайық. Сұрыптау. Кері сұрыптау, яғни кему бойынша сұрыптау. Біз өсу бойынша сұрыптадық қой. Енді кему бойынша сұрыптайтын болсақ, онда әрқайсының ішіне reverse, тең, true деп жазып шығу керек. Көпіршікті сұрыптауда мынау үлкен болған болса, бағанағысы міне артқа қайтайын. Мына жерде байқап отқан болсаңыздар, үлкен деген белгі бар, үлкен болса орын ауыстыр деп жатырмыз. Мына бірінші элементі екінші элементінен үлкен болса, сол екеуінің орындарын ауыстыр. Сөйтіп әрқайсысын жеке-жеке сөйтіп қарай береді, ең соңында сұрыпталады. Ал егер де біз өсу бойынша емес, кему бойынша істейтін болсақ, онда сол мына бір белгіні, үлкен белгіні кіші белгіге ауыстыра саламыз. Сонда ол кему бойынша сұрыптайды. Екі өлшемді массивте де дәл бағанағыдай сорт, мысалы, әрқайсысын, әр қатарды жеке-жеке қарастырып жатырмыз. Нөлевой дегені бірінші қатар дегені, нөлінші қатар мынау, соны сұрыптайды. Сосын А1 деген келесі қатар ғой, соны сұрыптайды. Сөйтіп экранға шығарған кезде осылай шығады. Сосын екінші жолы мынандай қылып әрқайсысын мысалы қиын болады, егер де мынау 10 қатар болса, 10 қатардың бәрін жазып отқан ыңғайсыз. 20 қатар болуы мүмкін, оның бәрін жазып отқан ыңғайсыз. Соның үшін циклмен жазсақ та болады. Циклмен әр қатарды сұрыптап отырады. Үшінші жолы бағанағы көпіршікті сұрыптау, тек мына белгісі үлкен болса, демек өсу бойынша сұрыпталады. Кіші болса, ол кему бойынша сұрыпталады. Кему бойынша деген міне жерде мына бір белгі ғана өзгерген, ауысқан. Қалған жерлер бірдей. Кіріктірілген функциялар бар, массивтің негізгі кіріктірілгендері. Append, pop, remove, insert, count. Append дегені бұрынғы мәліметтерді өшірмей, арқасына қосып қояды, және біреуін. Мысалы, append 10 десем, мына массивімізге артына 10-ды қосып қояды. Pop дегені бір элементті өшіреді. Мысалы, pop 2 десем, екінші элементті өшіреді. 0-ден бастап санайды ғой, массивті. 0-ші элемент, 1-ші элемент, 2-ші элемент дегенде мына 15-ті өшіріп қояды. Remove дегеннің өзі де бар, ол да өшіру, бірақ ол сол элементтің мәнін бересін. Мысалы, 9 деген сандарды өшіріп шық. 9 деген санды өшіріп шық десек, онда осылай remove 9 дейміз да, ішіндегі 9-ды табады да, соны өшіреді. Insert дегені қосып қою. А-ншы орынға X элементін кірістіреді. Мысалы, бірінші орынға 7 деген санды қосып қояды. Бірінші деген 0-ден бастап санасақ, 0, 1, 9-дың орнына бір сан қосады, 9-ды ары қарай жылжытып қояды. Көріп отқаныңыздай. Бұл
әрқашан қолдана бермейді. Бір кейде бір сондай мәселелер берілген болса, мысалдар берілген болса, ыңғайлы болады осылай қосып қойған insert арқылы. Count деген ішіндегі массивтің ішіндегі санды санайды. Мысалы, count 9 десек, ол неше рет кездесетінін санап шығады. Мысалы, 9 2 рет кездеседі, соның үшін 2 шығып тұр. Тапсырмалар бар. Оқулықта осы тапсырмалар берілген. Деңгей бойынша, егер бір жұлдыз болса, ол оңайырақ деген, 2 жұлдыз деген тапсырмалар бар. 2 жұлдыз тапсырма орта, 3 жұлдыз қиын деңгейдегі тапсырмалар. Осыларды істеп шығайық. Мына жерде мынандай сан, бір өлшемді массив берілген. Осы массивтегі барлық 2 таңбалы сандарды сан табу керек, санап шығу керек. Бірінші қатарда біз массивтің ұзындығын береміз, сосын массивтің өзін береміз, сандарын. Сөйтіп, программа жазу керек біз осы жердегі, осы массивтің ішіндегі 2 таңбалы сандарын санап шығу керек. Нәтижесін шығару керек. Мына жерде 3 шығып тұр. Неге? Өйткені 2 таңбалы сандардан 3 бар бұл жерде. Мына 14 бар, 1, 58 бар, 27 бар, 3. Осыған программа жазу керек. Бірінші жолы міне ең оңай жолы. Егерде біз қолдан енгізіп отыруды қаламасақ, программаның өзін жазып қоятын болсақ, онда мына n тең 8, сөйтіп мына массивті алдын ала беріп қоямыз да, сөйтіп цикл арқылы, циклда, яғни индекстерін бірінші индекстен бастап n-ші индекске дейін a массивін қарастырып шығады. Соның ішіндегі сан 9-дан үлкен бе? 9-дан үлкен болса, ол 2 таңбалы болады ол. Сөйтіп 100-ден кіші ме? 100-ден кіші болса 2 таңбалы болады. 100-ден жоғары болса, немесе 100-дің өзіне тең болса, ол 3 таңбалы болып кетеді. Дұрыс емес пе? Сондықтан сол екеуінің аралығын ғана қараймыз. Соның екеуінің аралығына кірсе, сөйтіп соларды санап шық дейміз. Count плюс 1 дейміз, алғашқыда count'ымыз 0, сөйтіп экранға шығарған кезде бізге санап шығарады. Жүргізіп көрейік осыны. Көшіремін, мынандай қылып. Жүргізіп көремін. Міне, 3 шығарды бірден. Тауып тұр, яғни дұрыс шығарып тұр. Ары қарай жалғастырайық жұмысымызды. Екінші жолы біз қолдан енгізетін болсақ, алдын ала беріп қоймай, мынандай қылып беріп қоймай енгізетін болсақ, онда былай жазып шығамыз. Егер де енгізетін кезде бір қатардың өзінде тұратын болса, сандардың барлығы бір қатарда тұратын болса, онда мынандай жолын қолданамыз. Ары қарата бірдей, мына жақтағымен бірдей қалған жағы. Тек мына енгізу жолы ғана ауысқан. Осында жүргізіп көрейін. Түсінікті болу үшін жүргізіп көрейік бұнда. Массивтің ұзындығын енгіземіз. 3, мысалы, 3 санын енгізу керек. Бір қатарға дегеніміз жаңағы, яғни мынандай бір қатарға жазатын болсақ, әр қатарға жеке-жеке емес, бір қатардың өзінде 3 сан жазатын болсам, 2 десем, міне 2 шығып тұр. Неге? Өйткені 2 таңбалы сан 2 мына жерде. Үшінші жолы элементтерін жеке алсақ болады. Яғни мына жерде цикл ауысқан. Байқап отқан болсаңыз, мына жерде күнімен біз бағандан бері жазған жолымыз мынандай range деп жазушы едік, ал мынандай жолы да бар. Әрбір элементін массивтің ішіндегі енгізген элементтерін жеке-жеке қарастырамыз. Әрбір элементі 9-дан үлкен бе? Және 100-ден кіші ме деп соларды санап шығамыз. Жүргізіп көрейін бұны да. Өшіремін. Жүргізіп көремін. Алғашқыда менен массивтің ұзындығын сұрайды. Мысалы 4 десем, енді 4 санды бір қатарға жазуым керек. Себебі программада солай жазылған. 20, 11, мысалы
4, 3 десем 2 шығып тұр. Неге? Өйткені 2 таңбалы сан мына жерде 2 ғана. Дұрыс істеп тұр. Байқап отырған болсаңыз, бәрі дұрыс істеп тұр. Келесі есеп. Еліміздің бокстан жетістіктері дүниежүзі мойындаған. Яғни мына жерде бірнеше боксшылар бар. Боксшылардың ішінде салмақтары 52 килодан жоғары, 52 килодан жоғары, 95 килодан төмен. Сол аралықта жататын боксшылардың тұрған орын, яғни индекстерін шығарып беру керек, және қанша сондай боксшы бар санын шығарып беру керек. Соған программа жазу керекпіз. Бірінші оңай жолы мынандай сандарды алдын ала беріп қояйын. Мысалы 10 боксшы деп массивтің ұзындығы яғни. Сосын массивтің ішіне элементтерін беріп қояйын. Сөйтіп ары қарата санайын. Міне, мына боксшы, мына 0-ші индексте тұрған боксшы 0-ден бастап алады осы, 0-ден бастап n-ға дейін. 0-ші элементтегі 0-ші элемент 52-ден үлкен бе, тең бе, немесе 95-ден кіші ме? Егер сондай болса, оны шығар. Және санап отыр нешеу екен сондай боксшылар. Соның бәрін шығарып экранға шығарамыз. Неше боксшы екенін шығарамыз. Мына жерде индекстерін шығарып отырамыз. Сосын санын шығарамыз. Жүргізіп көрейін. Түсінікті болу үшін мына программаны жүргізіп көрейін. Міне, екінші орында тұрған боксшы 4-ші, 5-ші, яғни мына жердегі жауаппен 1 болса, демек дұрыс болған болады. Міне, 2-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші деп тұр. Бізде де сондай шықты. 2-ші, 4, 5, 6. Және ондай боксшылар 4-еу екен. Мына жерде берілу бойынша да 4-еу деп тұр. Ары қарата жалғастырайық. Екінші жолы. Екінші жол, егерде біз қолдан енгізетін болсақ, бағанағыдай бір қатардың өзінде енгізетін болсақ, онда былай жазып шығамыз, лист бағана көрдік, бірінші есепті жазып шығамыз, дәл жаңағыдай қалған жағы бірдей санап шығамыз, индексін шығарамыз. Үшінші жолы, егерде бізге нақты тапсырмадағыдай нәтиже шығару керек, біз жаңа байқап отырған болсаңыз, каунтты, яғни боксшылар санын соңына шығарып отырмыз. Ал мына жерде тапсырмада қарап отырған болсаң, бірінші өп шығаратын нәрсеміз боксшылар санын шығару керек, сондай боксшылардың санын. Одан кейін ғана индекстерін шығару керекпіз делген, ал біз керісінше шығарып отырмыз, байқаған болсаңыздар. Сондай болмасын десек, онда нақты мына үшінші жолмен жазу керек. Яғни бұл жерде не болып жатыр? Бұл жерде бірнеше индекстерді сақтап жатырмыз. Сондай боксшылардың индекстерін бір жеке бір массив аштық, жеке бір массив. Сол жерге индекстерді сақтап жатырмыз. Сөйтіп санап жатырмыз. Сондай боксшылар нешеу екен? Яғни 4-еу болып шығады ғой. Одан соң жаңа B массивіміздегі нөлдерді мына remove деген арқылы өшіріп тастаймыз. Сонда тек қана сол боксшылардың индексі қалады. Жүргізіп көрейік түсінікті болу үшін. Көшіремін. Сөйтіп мына жерге тастаймын. Алғашқыда менен енгізуді сұрайды, ұзындығын сұрайды бірінші. Мысалы 4 деп енгізейін. Не болып кетті? Так. Қайдан жүргізіп жіберейін? 4. Боксшылар, 52 килолық боксшы, 60 килолық боксшы, сөйтіп 100 килолық боксшыны жазсам,
мен 4 дегеннен кейін 4 элемент енгізуім керек еді, ал мен 3 элемент енгізіп қойдым. Сондықтан мына жерде қате шықты. Қайтадан дұрыстап жіберейін. 4 мысалы 4 элемент енгізетін болсам, онда дәл 4 элементтің өзін енгізуім керек. Сонда дұрыс болады. 48 мысалы 52 кылалық боксшы, 60 кылалық боксшы, 70, сосын болды, 4 элемент болды ма десек, міне бірінші орындағы боксшы, екінші орындағы боксшы, үшінші орындағы боксшылар жаңағы критерияға тура келеді. Яғни 52-ден бастап 60. Бірінші орындағы дегені 52 ғой. Себебі 0-ден бастайды ол массив. 0-ші орындағы боксшы ол 48, ол кірмейді. Бірінші орындағысы мынау, екінші орындағысы мынау, үшінші орындағысы мынау 70. Солар ғана кіреді салмаққа. Және олар ондай боксшылар үшеу. Дәл мына тапсырмадағыдай болып шығып тұр. Берілуі бойынша бірінші санын шығару керек. Неше сондай боксшы бар екен, бізде де дәл сондай шығарып тұр санын. Сосын индекстерін шығару керек. Ары қарата жалғастырайық. Үшінші тапсырма мына деңгейі бойынша қиын тапсырма деген. Бұл жерде массивтен, бұл жерде файлдан оқу керек. Файлдан оқыған кезде осы файлда орналасқан массив элементтерінің жұп орнында тұрған тақ сандарының қосындысын табыңдар деген. Яғни жұп орнында тұрған тақ сандар болу керек. Сондай сандар қосындысын шығару керекпіз. Міне мына жерде 87, 5, 3, үшеуі ғана сондай екен. Жұп орнында тұрған тақ сандар екен. Солардың қосындысы 95 шықты. Осылай шығу керек. Міне оңай жолы файлсыз, яғни файлсыз жұмыс жасайтын болсақ, оңай жолы мына тексеріп көру үшін жалпы өзіміздің программамыз дұрыс жасап тұр ма тексеріп көру үшін осылай жаза салдым мен. Тексеріп көрейік. Түсінікті болу үшін сіздерге. Міне 95 дұрыс жасап тұр. Ары қарата жалғастырайық. Екінші жолы енді файлдан оқып көрейік. Input.txt деген файлды ашуым керек. Сол жерге жаңағы сандарды тастап шығуым керек. Сөйтіп осы сандарды оқып, мынандай қылып, бағана бір қатардағы сандарды оқу үшін мынаны қолданамыз дедік қой. Бір қатарда бірталай сан тұрған болса, мына листті қолданамыз. Лист, map деп осыларды қолданып, тастаймдағы мына жерге сақтап аламын. Сөйтіп оның ішінде дәл бағанағы жұмысты жасаймын. Жүргізіп көрейік. Бірінші оның үшін input.txt деген файлға ашып, сол жерге сақтап қойым керек сандарды. Яғни мен ондай сандарды міне сақтап қойдым. 12, міне қалған мына сандар. Осыларды қазір оқимын. Осы жерде. Көшірейін. Міне, файл ашып жатыр. Файлды жауып жатыр. Жабуда ұмытпау керек. Әрқашан міне файл input.txt ашып, сөйтіп жүргізейін. Міне 95 шығарып тұр. Жарайды, ары қарата жалғастырайық. Бірақ біздің тапсырмада оны сұрамаған, соны сұраған, бірақ сұраған кезде оны output.txt-ге сақтау керек. Экранға шығару керек емес. Output.txt деген файл ашып, соның ішіне сақтап қою керек. Оның үшін мен мына үшінші жолын қолданамын. Үшінші жолы. Мына жерде дәл жаңағыдай файлды жаптым, сосын оқыдым. Сөйтіп нәтижесін, мына сумманы экранға шығармадым да, оның орнына write f2 деп мына жерге f2 дегеніміз output.txt деп сақтап қойдым. Сөйтіп жаптым. Сонда ол сондай файлды ашып, сол жерге сақтап қояды. Мына жерде қазір шешімі деген жазуда жазылып кетті. Қазір соны қате деп айтады маған. Алып тастайын соны. Шешімі үшінші жолы дегенді. Осыны алып тастайын. Енді жүргізейін. Міне, жүрді. Сөйтіп мына жерге output дегеннің ішіне 95 жазып қойды.
мына аутпутты өшіріп тастайын. Егер өшіріп тастасам, өзі осы жерге жасап қояды. Тағы. Міне, жүргіземін. Міне жүрді. Енді ашып қарасам, қайтадан аутпут пайда болды. Қарасақ, ішінде 95 шығарып тұр. Дұрыс жасап тұр. Жалғастырайық ары қарата. Енді үйге тапсырмалар береміз. Үйге тапсырмаларды өздеріңіз осылай шығарасыңдар. Неше? 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8, 9, 10, 11-ші тапсырма бар. Пайдаланылған әдебиеттеріміз Қадырқұлов кітабы, информатика 9-шы сынып оқулық. Осы беттерден біз жұмыс жасадық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.